Елімізде жаңа зейнетақының көлемі белгілі болды. Еңбек министрлігі қарттарға нақты қанша ақша қосылатын есептеп шыққан. Жаңа заң бойынша ең төменгі зейнетақы биыл 1 шілдеден бастап 45 711 теңге. Ал орташа зейнетақы 66 676 теңге болады. Келесі жылы базалық зейнетақыны есептеу әдісі де өзгереді. Енді азаматтардың 1998 жылға дейінгі және одан кейінгі жылдардағы еңбек өтілі есепке алынбақ. Сондай-ақ бала туылғанда берілетін бір реттік жәрдемақыда 20% артады. Биылғы қаңтардан бастап дүниеге келген бірінші, екінші, үшінші балаға 71 270 теңге төленуде. Шілдеде бұл сома 86 222 теңгеге көтеріледі екен. Ал төртінші баласын туған анаға үкімет 142 947 теңге бермек. Бірақ зейнетақы мен жәрдемақы бірден емес, кезең-кезеңмен көтеріледі. 2017 жылы зейнетақы мөлшері 2 рет артырылатын болады. Ағымдағы жылдың қаңтарынан бастап зейнетақы 9% артырылды. Заң жобасын іске асыру үшін 2017 жылы қосымша 81 600 000 000 теңге талап етіледі. Олар республикалық бюджетті нақтылау кезінде қарастырылды.